Қытай ғалымдары Қазақстанның бүгінге дейін қол жеткізген табыстарын енді ғылыми түрде зерттеп зерделейтін болады. Ол жұмыстар екі ел достастығының белгісі ретінде Шанхай шет тілдері университетінде ашылған Қазақстан орталығында жүзеге аспақ. Болашақта дәл осындай кешен тағы бірнеше қалада пайда болады деген жоспар бар. Алғаш болып мұндай бастаманы Қазақстанның Шанхай қаласындағы бас консулдығы мен халықаралық бағдарламалар орталығы ұсынған еді. Орталықта Қазақстаннан арнайы өкілдер шақыртылып, тәуелсіздік алғаннан бергі мемлекеттің қол жеткізген табыстары тұрғысында тәжірибе алмасады. Екі ел басшылары ұсынған даму бағдарламаларын үйлестіру мен әріптестіктің жаңа жолдары да осы жерде орналастырылады. Бұл қадамдар Қазақ-Қытай қарым-қатынасын тереңдетіп, дамуына қарқын қосады дейді мамандар. Білім саласындағы, туризм саласындағы нақты іс-шараларды өткізу бойынша уағдаластықтарға қол жеткіздік. Шанхай қаласынан болашақта туристерді Қазақстанға тарту, біздің жоғарғы оқу орындары мен Шанхайдың оқу орындары арасында тікелей байланыстар орнату мәселесі қарастырылды. Қазақстан жоғары қарқынмен дамып келе жатқан ел. Әлемдік аренадағы беделі де мол. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тың бастамалары елді жыл сайын жаңа белестерге көтеріп жатыр. Жаста болса, әлем әлеуетін мойындатып үлгерген көршімізден біраз дүние үйренуге болады. Сондықтан біз Қазақстан орталығын құру идеясын бірден қолдадық.